Арыста тағы жарылыс болды. Адамға қауіп келмесе де бір жүк көлігі зақымданыпты. Ал бұдан да зорын көрген арыстықтар қалыпты тіршілігін жалғастыра берді. Тек жөндеу жұмыстарына көңілі толмайтындар да бар. Қабырғасына жырық түскен кей үйлердің тек шатыры ғана жөнделмек. Ал снаряд бөлшектері талқандап тастаған қора қопсы тіпті жөндеу жұмыстарының жоспарларына енгізілмеген. Тұрғындардың назын Ербол Тұрымбет тыңдады. Арыста әдеттегіде үйлерді қалпына келтіру жұмыстары қарқынды жүріп жатқан еді. Кенеттен дүңк еткен дауыс жұрттың тағы зәресін алды. Қатты дауысқа жұрт тағы бір елегізді. Жауапты орындар көп күттірген жоқ. Тағы бір жарылыстың болғанын жариялады. Адам зардабы жоқ, тек жүк көлігі зақымданыпты. Сондықтан мамандар жұртқа ондай заттарға жақындауға болмайтынын тағы ескертті. Кейбір фрагменттер, байпропластардың фрагменттері, оларды көтеруге болмайды. Оларды енді өзіміз жарамыз, бірақ бүкіл барлық керек мероприятияларды бәрін біз жасаймыз. Дүңкілге құлағы үйреніп қалғандай жұрт тіршілігін жалғастыра берді. Бағалаушы мамандарды шақырып, зақым көлемін белгілетіп жатыр. Ақау актісін жасау үшін олар сыртынан бастап зақым деңгейін есептей бастайды. Е, мына терезелердің бәрі неден болған? Мына мысалы осылай ашылып тұр. Волна болғаны кейін взрыв болған ғой ар жақтан. Соның әсерінен терезенің бәрі сынбай ма? Төбесін шегесін қолдан. Сынған деп солай деп есептейміз енді біз. Үйдің іші қабырғаларының қирағанына дейін көріп, қағазға түсіріп қаражат бөлетін жерлерге береді. Қазір көп үйдің шатыры жаңара бастаған, жиналып тұрған жап-жаңа құрылыс материалдары базардан енді ғана әкелінген. Мәселен, Атырау облысының аумағына кіретін мына үй қолдануға дайын. Соңғы әрлеу жұмыстары бітіп жатыр. Жалпы 17 сектордың ішіндегі ең ауыры осы облысқа тиіпті. Жители просят. Тұрғындар үйінен бөлек сарайларында жөндеп беруін сұрайды. Бірақ олар заңсыз салынған және құжаттары жоқ. Сондықтан оларға ең бастысы тұрып жатқан үйлерін ғана жөндеп беретінімізді түсіндіріп жатырмыз. Жалпы әр үйді жөндеуге зақым дәрежесіне қарай 500 мыңнан 16 миллионға дейін қаражат керек. Бірақ қирағанның бәрі бірдей жөнделе бермейді. Мәселен, мына үйдің қабырғалары бір-бірінен бөлініп кеткен. Кейін құлап қалмасына кім кепіл? Қабырғаларына осындай жырық түскен үйлер арыста көптеп кезігеді. Ал мына үйдің тек шатыры ғана жөнделмек, жақында ғана салынып бітіргендіктен құжатын жасап үлгермеген екен. Тексеріп келген мамандар оған көмектеспейтінін айтыпты. Үй иесі соған ренжулі. Енді жарылыс болды, біз кінәлі емеспіз оған. Енді өзім білмеймін ғой, енді қалай болды, қалай болған. Ал бірақ енді мына үйімнің бәрін зардабын біз шегіп отырмыз да, мысалы қарапайым халықтың не кінәсі бар? Әйтеуір амалдап қашып құтылдық. Ол кезде дүниеде мал мүлік керек жоқ екен. Енді басымызға осыны берген екен Құдай, әйтеуір көріп отырмыз. Енді үйіме қоса мыналарды да жөндеп берсін бізге. Басқа не деймін мен? Басқа айтарым жоқ, мен тек қана осы. Басқа артық ештеңе сұрамаймыз, керегі де жоқ. Опырайып тұрған мына тесік снарядтан қалған естелік. Ұлтуардың үйі қаланың шеті, әскери базаға ең жақын орналасқандардың бірі. Дәл сондай тесік үйдің ішінде де бар. Кесек кірпіш қабырғаны темір шіркін тесіп өтіпті, ал жарылыс толқыны үйді теңселтіп жібергенге ұқсайды. Мына жерде екі қабырғаның біріккен жері ажырап кеткен. Бұл жарылыстан пайда болған ауа толқынының әсері. Артқы қабырғаға да мынадай тарам-тарам із түскен, көзбен оңай көруге болады. Мына жақта да сондай көрініс, екі қабырғаның біріккен жерінде осылай опырылып кеткен. Ал құрылысшылар бұл үйдің тек шатырын ғана жөндеп беруге уәде қылып отыр. Егер мына қабырға артқа қарай құлап кетсе, оған кім жауап береді? Мәселенің мәнісі де осында болып тұр. Өйткені бетін сылап шатырын көтеріп берсе де, кейін аражығы ажыраған қабырғалардың опырылып түспесіне кім кепіл? Немесе сонша қаражатына салған құрылысты қирап жатса, оны кім өтеп береді? Ол әзірге жауапсыз қалып тұр. Көп нәрселердің терезесі жоқ, үйлердің шатыры жоқ, халықтардың тұратын жері далада тұрып жатқан мәселелер болып отыр. Сондықтан бірінші кезекте тұрғын үйлер жөндеп беріп отыр. Жаңағы сіз айтып отырған гараж бөлмемен қалады, оны келешекте тағы да қарайтын шығармыз. Нақты бүгінгі таңға шешім тұрғын үйлерді бірінші үшін бітіріп берсек деп ойлап отырмыз. Арыстағы жарылыстан зардап шеккен 6000-нан астам үйдің әзірге тек 130-дан астамы ғана жөнделіп біткен. Жалпы құрылыс жұмыстары жоспар бойынша алдағы тамыз айына дейін бітуі керек. Ербол Тұрмет, Бағлан Егіліков, Түркістан облысы, Арыс қаласынан.